Президент Касым Жомарт Токаевтың айтуынша, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыс жасалған мекеменің бірінші басшысының жауапкершілігін заңнамалық және нормативтік тұрғыдан нақты белгілеу қажет. Сондай-ақ заңсыз және арандатушылық әрекеттерге барғаны үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл органдарының қызметкерлерін қатаң жазалау керек. Бұл бағытта Ақмола облысында Ақмола адалдық алаңы белсенді жұмыс жасауда. Если говорить о наиболее коррумпированных сферах, то это сыбайлас жемқорлыққа көбінесе тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, сәулет және құрылыс және жол құрылысы салаларында жол беріледі. Сондықтан сапалы жол адалдық алаңы бағытында арнайы мониторингтік топпен бірлесіп жөндеу жұмыстарының қаншалықты сапалы орындалғанын тексереміз. Ақмола адалдық алаңы жұмысына жастарда белсенді тартылуда. Жастар жылы аясында олардың белсенділік танытуы өте маңызды. Себебі алдағы жылды мемлекет басшысы волонтер жылы деп белгіледі. Бұл бағытта да ақмолалықтардың жоспарлары көп. Следующий год объявлен годом волонтера. Келесі жыл еріктілер жылы деп жарияланып отыр. Осыған орай біз жастар ресурсы орталығында волонтерлық орталық ашқымыз келеді. Біздің қаламызда ондай қозғалыстар өте көп. Мысалы, жаңа толқын, Феникс. Сондықтан осындай орталықтарда, аудандарда да ашуды көздеп отырмыз. Мемлекет басшысы ел тағдырына жаны жайтын әрбір азаматқа зор үміт артып отыр. Себебі Қазақстан ортақ шаңырақ. Сондықтан бірлігі бекем елдің бұдан да зор жетістіктерге жететіндігіне сенім мол. Бибінұр Амырханқызы, Мадина Смағұлова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.